Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Дмитрий Малахов Қостанай облысына жұмыс сапары аясында жергілікті кәсіпкерлермен кездесті. Жиын барысында бизнес саласында қатысты мәселелер көтеріліп, кәсіп иелері тарапынан келіп түскен ұсыныстар талқыланды. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу. Дәл осы мақсатта ұйымдастырылған кездесуге жергілікті кәсіпкерлер көптеп жиналған. Бизнес қауымдастық қоғамдық кеңес мүшелерінен құралған диалог алаңында өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және кәсіпкерлікті дамыту тақырыбы қозғалды. Жалпы биылғы жылы бизнес субъектілерінің арқасында 300 миллиард теңгеден астам қаржы өндірілген. Бірқатар мәселелер тек орталық деңгейде шешу талап етеді. Кәсіпкерлермен кері байланыс орнату үшін ағымдағы жылдың 29 қыркүйегінде біз барлық құрылымдар арасындағы сұхбат алаңына айналған және кәсіпкерлерге проблемалық мәселелерді тікелей жауапты мемлекеттік органдармен талқылауға мүмкіндік берген бизнес қоғамдастың алдында бақылау және қадағалау органдарының бірыңғай есеп күнін өткіздік. Ортақ мақсат жаппай кәсіпкерлікті ынталандырып, азаматтарды жұмыспен қамтамасыз ету. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің сәттілігі бизнестің принципті ұстанымына және оның осы процеске қатысуына байланысты. Сондықтан бүгінгі күні саладағы азаматтар да жемқорлықпен күреске атсалысып, өз үлестерін қосып келеді. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілі кәсіпкерлікті дамытудың негізгі қадамдарын атап өтті. Сындарлы шаралар бизнестің адалдығына ықпал етеді. Екіншіден бизнес субъектілеріне заңсыз іс-әрекеттерден қорғайтын тетіктерді енгізу маңызды қадамдардың бірі. Және үшіншіден әр өңірдің ерекшеліктерін ескере отырып, кәсіп иелеріне назар аудару керек. Кәсіпкерлердің құқық қорғау үшін алдағы 5 жылға арналған сындарлы шаралар ағымдағы жылдың ақпан айында президент жарлығымен бекітілген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатқа тұжырымдама енгізілді. Ол адал бизнес мәдениетін қалыптастыруға ықпал етеді. Заң бойынша жұмыс істейтін және сыбайлас жемқорлыққа қарсы стандарттарды ұстанатын бизнес субъектілері үшін мемлекеттік қолдау бойынша түрлі шаралар көзделген. Кездесу барысында бірқатар мәселелер талқыланып, ұсыныстар тыңдалды. Олардың кейбірі білім саласындағы өзгерістерге де қатысты. Сонымен қатар балабақша мәселесі де қалыс қалған жоқ. Балабақшадағы ата-аналық төлемді қайта енгізу туралы қаулы күшіне еніп жатыр. Біздің тарапымыздан келіп түсер ұсыныс, осы қаулыны жылына екі рет қарастырсаңыздар дейміз. Мысалы, Ақтөбе облысында белгілі бір бекітілген төлем бар. Немесе Астанада әр балабақша ата-аналық төлемді өздері келісім бойынша қабылдайды. Біз барлығымыз балаларымыздың дұрыс тамақтанғандарын қалаймыз. Сондықтан осы ұсынысымызды қарастырсаңыздар. Өңірде бизнес субъектілерінің қатары жыл санап көбейіп келеді. Кәсіпкерлердің саны 100 мыңға жуық. Мемлекеттік қолдаудың арқасында игі бастамаларын енді қолға алып жатқандар да қаншама. Жалпы өткен жылмен салыстырғанда олардың саны 6 есеге дейін артқан. Биылдың өзінде шағын және орта бизнесті дамытуға облыстық бюджеттен 120 миллиард теңге бөлінген. Жанар Ержанова, Манарбек Қосқолов, Қостанай телеарнасы.